Қандастарма, бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы жиындар теориясы. Жиындар теориясының элементтері, дәрістің жоспары жиындар теориясының элементтері, жиындарға қолданылатын амалдар, үйлердің диаграммалары, жиындарды беру тәсілдері, жиындардың декарттық көбейтіндісі. Жиындар теориясына кіріспе негізгі анықтамалар, терминология. Да, негізінен бұл жиындар ұғымы математикадағы негізгі ұғымдардың бірі болып табылады. Ол анықталмайтын алғашқы ұғымдардың біріне жатады. Жалпы жағдайда А жиыны деп PX ортақ қасиеті бойынша біріктірілетін табиғаттағы объектілер жиынтығын айтамыз. Жиындарды беру тәсілі, мынада екі тәсілі бар. Біріншіден нақты қасиетпен көрсету арқылы береміз жиынды. Мысалы, міне А жиыны фигуралық жақшаның ішінде X элементтерімен құралады. Және де бұл X элементтері PX шартын қанағаттандыратындай болу керек. PX деп отырғанымыз бұл ортақ қасиеті, жиындардың элементтеріне ортақ қасиеті. Екінші берілу тәсілі бұл элементтерді, жиындардағы элементтерді теріп санау арқылы. Фигуралық жақшаның ішінде тұрған x1, x2, xn деген бұл жиынның элементтері. Ал а деп отырғанымыз жиынның өзін осындай үлкен әріппен белгілейміз. А жиыны. Мысалы, б жиыны, мысалы, бірінші жағдайда сондай бір x элементтерінен тұрады. X квадрат минус 2x минус 3 тең 0 деген шартты қанағаттандыратын. Осында X элементтерінен тұратын жиын. Яғни бұл жағдайда қасиет арқылы көрсетіп тұрмыз жиынды, Б жиыны. Ал астында келесі Б тең 3 минус 1 деген бұл элементтерін теріп санау арқылы көрсетіп тұр. Бұл жағдайда екі элементті жиын, 3 минус 1 деген, яғни элементтерін теріп санау арқылы беріп тұрмыз бұл жағдайда жиынды. Кейде екіншісі ақырсыз жиындарға да орындалады дейді. Мысалы, натурал сандар жиыны, N бүтін сандар жиыны. Элементтердің саны ақырлы болатын жиын, негізі осы жиынның бірнеше түрлері бар. Өзара тең жиындар, құр жиын, сосын саналымды саналымсыз жиын, ақырлы ақырсыз жиын деп бірнеше топтарға бөлінеді. Сол элементтерінің саны ақырлы болатын жиынды біз ақырлы жиын дейміз де, кез жағдайда ақырсыз, яғни шексіз жиын деп аталады. Ал ақырлы жиындардың өзі саналымды және саналымсыз болып екіге бөлінеді. Егер де шексіз элементтерінің натурал сандар қатары көмегімен нөмірлеуге мүмкін болса, онда ол саналымды болып, саналымды деп аталады, кер жағдайда саналымсыз деп аталады. Осы жерде айтып кететін бір нәрсе, мына слайдтың төменгі жағында тұрған сілтемені көріп отырсыздар. Бұл сілтемеде бүгінгі дәрістің толық нұсқасы осы сілтемеде берілген. Google дискіде тұр бүкіл дәрістер, тезистері. Сол Google дискіде ссылка арқылы, осы сілтеме арқылы сіздер дәрістің толық нұсқасын оқи аласыздар. Так, сонымен А деп отырғанымыз кішкентай А, бұл объекті. Ал енді А-ны фигуралы жақшаға алсақ, бұл жиын болады. Бір объектіден тұратын жиын. Сонымен біз жиынды айттық, ой жиынға нақты анықтама жоқ, бірақ қайсы бір ортақ жаңағы қасиеттеріне сәйкес біріктірілетін объектілер жиынтығы дедік. Жиынды солай елестетеміз. Мынау М жиыны берілген, фигуралық жақсанышты жаңа айтып кеттік. Бұл жаңағы екі қасиеттің біріншісі арқылы, яғни қасиетті, нақты қасиетті көрсету арқылы беріліп тұр М жиыны. PX шартын қанағаттандыратын X элементтерінен тұратын жиын. Мысалы, X элементі
көлденең таяқша, одан кейін x екеге бөлінетін бүтін сан дейді. Міне осындай жиын берілген фигуралы шаршам ішінде. Бұл не деген сөз? Бұл жұп сандар жиыны деген сөз. Анықтама, келесі анықтама. А жиыны, б жиынының ішкі жиыны деп аталады. Егер де кез келген x үшін x а-да жататын болса, және сонымен қатар x б-да да жататын болса, онда а жиыны, б жиынының ішкі жиыны деп аталады. Немесе, егер а жиынының әрбір элементі, сонымен қатар б жиынының да элементі болатын болса, онда а жиыны, б жиынының ішкі жиыны деп аталады. Және де, мына белгілену өзі тұр. Осылайша белгіленеді. А жиыны, б жиынының ішкі жиыны деген. Теорема енді ішкі жиынға байланысты. Кез келген а, б, с жиындары үшін, біріншіден а жиыны, яғни кез келген жиын өзіне өзі ішкі жиын болады. Екіншіден а жиыны егер де б жиынының ішкі жиыны болса, және б жиыны с жиынының ішкі жиыны болса, онда а жиыны с жиынына да ішкі жиын болады. Так, мына жерде енді натурал сандар жиыны бүкіл, бүтін сандар жиынының ішкі жиыны болады. Бүтін сандар жиыны рационал сандар жиынының ішкі жиыны. Рационал сандар, нақты сандар жиынының ішкі жиыны. Бұл тәуелділікті Эйлер төңіректері арқылы көрнекі түрде кескендеуге болады. Суреттегі Эйлер диаграммасы. R нақты сандар жиыны, Q рационал сандар жиыны, Z бүтін сандар жиыны, N натурал сандар жиыны. Также айтып кеттік, ақырлы жиындар, ақырсыз жиындар деп бөлінеді деп жиынды. Яғни ақырлы болу үшін оның элементтері шекті, яғни ақырлы элементтерден тұрады. Шектеулі болатын болса, яғни элементтері онда ол ақырлы жиын. Айталық, а жиыны ақырлы жиын болсын. Ондағы элементтер саны m, a деп белгілейік. Бұны басқаша жиынның қуаты деп те атайды. Жиындағы элементтердің саны жиынның қуаты деп атайды. Кез келген ақырлы а және б жиындары үшін мына теңдік тура болады. Яғни а жиыны мен б жиынының бірігуіндегі элементтер саны тең болады. А жиындағы элементтер саны б жиындағы элементтер санына қосқанға және одан осы екі жиынның қиылысуындағы элементтер саны шегергенге тең болады. Келесі анықтама, а және б жиындары тең деп аталады. Қай кезде тең деп аталады? Егер де олар бірдей элементтерден құралса. Мысалы, мына жиында берілген а жиыны, б жиыны, с жиыны, д, ф жиыны берілген жиындар. Осылардың ішінен тең жиындарды тауып керек. Бұлардың ішінде тең жиындар а жиыны мен б жиыны. Қалғандары тең емес. Себебі а жиыны мен б жиынының элементтері бірдей, біріншіден, және олардың саны тең. А жиыны үш элементтен тұрады, 0, 1, 2, б жиыны да үш элементтен тұрады, 1, 0, 2. Олай болса, бұл екі жиын тең. Қалғандары тең емес. Себебі, с жиында 4 элементтен тұратын жиын, д жиыны 2 элементтен тұратын жиын, е жиыны 2 элементтен тұратын жиын, ф жиыны ол қасиетпен, нақты қасиетпен көрсетілген элементтер жиыны. Келесі анықтамамыз бос жиын. Жаңа осының алдында айтып кеттік, жиындардың бірнеше түрлері бар деп. Бос жиын дейді, немесе құр жиын дейді. Бұл қандай жиын? Жиын бос, құр жиын деп аталады, егер де оның бірде бір элементтен тұрмаса. Яғни x элементі бұл жиынға тиісті емес. Және де оның белгіленуі мынадай болады. Так, сонымен біз жиындардың түрлеріне тоқталып өттік.
түрлеріне тоқталған кезде мынаны айтып жіберейін. Ақырлы және саналымды жиындар жаңа айтып кетті, ақырлы саналымды жиындар деген қандай жиындар екен? Осы ақырлы және саналымды жиындарды бір сөзбен дискретті жиындар деп атайды. Дискретті деген сөздің өзі үзілісті деген мағынаны білдіреді. Үзілісті. Жалпы дискретті математиканың, кәдімгі математикадан ерекшелігінің өзі, айырмашылығының өзі осында. Кәдімгі математикада үзіліссіздік деген термин бар. Үзіліссіз. Ал дискретті математикада бұндай термин мүлдем жоқ. Не айырмашылығы? Ол дискретті математиканың осы. Яғни дискретті математика және дискретті анализ ақырлы жиындағы есептер мен құрылымдарды зерттеумен айналысатын математиканың бөлімі. Дискретті математика мына шынайы өмірдегі, оның ішінде техникада және информатикаға вообще негізінде қатысты процесс объектілердің математикалық моделін оқып береді. Техникаға және информатикаға қатысты процестердің, объектілердің математикалық моделін оқып береді. Негізі бұл пәннің құрамына кіретін бөлімдер жиындар теориясы, мынау содан кейін графтар теориясы, бөлдік алгебра, комбинаторлық анализ, міне осындай үлкен бөлімдер кіреді. Біздердің бүгінгі танысып жатқанымыз жиындар теориясы, соның ішіндегі. Енді келесі сұрағымыз, біздің жиындарға қолданатын амалдар, қандай амалдар қолдануға болады? Біріншіден, А және Б жиындарының бірігуі. Яғни немесе басқаша айтқанда жиындардың қосылысы екі жиын. А және Б жиындарының бірігуі деп, мынадай жиынды айтамыз. Яғни X элементі А жиында жатады, немесе X элементі Б жиында жатады. Осындай X элементтерінен тұратын жиынды осы екі жиынның, яғни А және Б жиындарының бірігуі деп атайды. Және мынау астында тұрған дөңгелектер жаңа айтып кеткен Эйлер дөңгелектері арқылы кескіндеп тұрмыз көрнекі түрде. Жалпы Эйлер бен диаграммалары дегеніміз бұл жиындардың көрнекі түрде кескінделуі. Көрнекі түрдегі кескіндерін сол Эйлердің диаграммалары деп атайды. Мынау суретте тұрған сол Эйлердің диаграммалары арқылы біз екі жиынның бірігуін көрсетіп тұрмыз. А және Б жиындарының бірігуі. Мысалы, айталық А жиыны 1, 2, 3, 4 деген 4 элементтен тұратын жиын болсын, Б жиыны да 4 элементтен тұратын жиын. 2, 4, 6, 8. Онда бұлардың бірігуі 1, 2, 3, 4, 6, 8 деген элементтерден құралады. Енді осы жиындардың бірігуіне қатысты мынадай теорема. Айталық А, Б, С кез келген жиындар болсын. Олай болатын болса, А және А жиынының өзі мен өзінің бірігуі идемпотентті болады. Өзіне тең, значит, бұл не деген сөз идемпотентті деген. Яғни жиынның өзіне өзі бейнелену. Келесі қасиеті жиындардың бірігуінің бұл коммутативті қасиет. Яғни А жиыны мен Б жиынының бірігуі Б жиыны мен А жиынының бірігуіне тең. Келесі қасиет ассоциативті қасиеті жиындардың бірігуінің А және Б жиынының бірігуі оның С жиыны мен бірігуі. Тең Б жиыны мен С жиынының бірігуі, А жиынының бірігуі тең болады. Келесі қасиеті А жиынының құр жиынымен бірігуі А жиынының өзіне тең. А жиыны мен Б жиынының бірігуі құр жиынға тең болады. Сонда тек сонда ғана, егер де А және Б жиындары құр жиын болса. Бұл жиындардың бірігуіне қатысты қасиеттері. Келесі амал жиындарға қолданылатын бұл жиындардың қиылысуы. Немесе анықтама екі.
Ажене Божиндарна Пхилсури, Нажинда и так. Ажене Божиндарна Пхилсура, Тим, Пхилурал Джашан Мушни, X элементер, Усндайвер X элементернен, Тратн Жин, X Ада Жадада, Жене X Вахатиста. Усндай Жин, Ажене Божиндарна Пхилсури, Ватал. Жене Урнода, Илирген Диаграмма Вархала, Кискин Димс. Мысалы, А жиыны берілген 1, 2, 4, 7, 8, 9 элементтерінен тұрады. Б жиыны 1, 3, 5, 7, 8, 10 элементтерінен тұрады. Екеуі де 6 элементтен тұратын жиын. Олайса, бұл екі жиынның қиылысуы 1, 7, 8. Яғни екеуіне ортақ элемент. Енді осы жиындардың қиылысуына қатысты қасиет, яғни қиылысуының қасиеттері қандай? Соған тоқталай. Абысы жиын бізге берілсін, кез келген. Онда А жиыны мен А жиынының қиылысуы өзіне тең болады. Бұл идемпотентті қасиет деп аталады. А жиыны мен Б жиынының қиылысуы Б жиыны мен А жиынының қиылысуына тең. Яғни коммутативті қасиет орындалады. Келесі ассоциативті қасиеті. Одан кейінгі қасиеті. Яғни А жиыны мен құр жиынының қиылысуы құр жиынға тең болады. Жиындардың бірігуі және қиылысуына қатысты, яғни жиындардың бірігуі мен қиылысуының қасиеттері қандай екен. Осыған тоқталайық. Немесе теорема 3. Біріншіден, А жиыны мен Б жиынының қиылысуы А жиынының ішкі жиыны болады. Екіншіден, А жиыны А жиыны мен Б жиынының бірігуінің ішкі жиыны болады. Үшіншіден, Б жиыны мен С жиынының бірігуінің А жиыны мен қиылысуы, А жиыны мен Б жиынының қиылысуы, А жиыны мен С жиынының қиылысуының бірігуінен тұрады. Дәл сол сияқты Б жиыны мен С жиынының қиылысуы, А жиыны мен бірігуі, А жиыны мен Б жиынының бірігуі, А жиыны мен С жиынының бірігуінің қиылысуынан тұрады. Келесі жиындарға қолданылатын амалдар жиындардың айырымы, топтаушы, симметриялық айырымы. А және Б жиындарының айырымы деп мынадай жиынды айтамыз. Яғни сондай бір X элементтерінен тұрады бұл жиын. X элементі А жиынына тиісті және X Б жиынына тиісті емес. Мына Эйлерген диаграммалар арқылы көрсетіліп тұр. Яғни мына штрихталған бөлігі бұл А жиыны мен Б жиынының айырымын береді. Мысалы, А жиыны 1, 3, 4, 7, 8, 9, 10 деген элементтен тұратын болса, Б жиыны 2, 3, 4, 5, 6, 7 элементтен тұратын жиын болса, сонда бұл екі жиынның айырымы 1, 8, 9, 10 деген элементтен тұрады. Ал Б жиыны мен А жиынының айырымы 2, 5, 6 деген элементтерден тұрады. Жиындардың енді айырымына қатысты қасиет. Жиындардың айырымының қасиеттері. Немесе теорема 4-ші теорема. Айталық, абысы кез келген жиындар берілсін. Онда біріншіден 4 қасиеті бар, яғни айырымына қатысты. Бірінші, А жиыны мен А жиынының айырымы құр жиынға тең болады. А жиыны мен Б жиынының айырымы құр жиынға тең болады. Егер де А жиыны Б жиынының ішкі жиыны болса. Б жиыны мен С жиынының бірігуі А жиынынан айырмасы, А жиыны мен Б жиынының айырмасына, одан С жиынының айырмасын тастағанға тең болады. Келесі қасиет, А жиыны мен Б жиынының бірігуінен С жиын айырымы, А жиынынан С жиынын айырғанға, Б жиыны мен С жиынының айырмасының бірігуіне тең болады. Келесі теорема, немесе келесі қасиеті, бұл Де Морган заңы. Яғни А жиынының айырмасы Б жиыны мен С жиынының қиылысуының тең болады
А жейн мен бажейнның айрымын. А жейн мен бажейнның айрымының бір өне жем болады. Келесі жиындар теориясындағы ұғым немесе термин универсалды жиын деген ұғым бар. Оны У деген әріппен белгілейміз, латынның үлкен У жиыны универсалды деп отыр. Егер барлық элементтер және барлық жиындар оның ішкі жиыны болса. Жалпы универсалды жиын түсінігі негізінен қарастырылатын есептер төңірегіне қатысты болады. Мысалы, так, қандай мысал келтіруге болады? Мысалы, транспортты логистика. Транспортты логистика төңірегін алатын болсақ, онда айталық мысалы Қазақстанда барлық қалаларды универсалды жиын деп есептеуге болады. Бүкіл қалаларды. Ал қалған қалалар оған ішкі жиын болады. Міне осындай, яғни қарастырылатын есептер төңірегіне қатысты деп отырғанымыз осы. Ал енді сандарға қатысты алатын болсақ, бұнда көбіне мына нақты сандар жиыны немесе комплекс сандар жиыны универсалды жиын ретінде түсіндіріледі. Келесі амал жиындарға қолданылатын жиындардың толықтаушы. Айталық, универсал жиын болсын. А жиынының универсумдағы толықтаушы деп, немесе жай аты аның толықтаушы, мынадай жиынды айтады. Яғни, X элементі А жиында жатпайды, X элементі У жиында жатады. Яғни, мына Эйлер Венн диаграммалары арқылы көрсететін болса, мына төрт бұрыштың ішіндегі штрихталған бөлігі төрт бұрыштың төңіректен басқа бұл А жиынының толықтаушы деп аталады. Яғни А жиынын У жиынға дейін толықтырады деген сөз басқаша айтқанда. Мысалы, егер У нақты сандар жиыны болатын болса, ал А жиыны рационал сандар жиыны болатын болса, онда А жиынына толықтаушы жиын иррационал сандар жиыны болады. Енді жиындардың толықтаушына, толықтаушының қасиеттері қандай екен? Соған тоқталайық. А жиынының толықтаушының толықтаушы сол жиынның өзіне тең. Немесе оны басқаша инволюция деп атайды. У универсал жиынының толықтаушы құр жиынға тең болады. Ал құр жиынның толықтаушы универсал жиынға тең болады. Деморган заңы А жиыны мен Б жиынының бірігуінің толықтаушы, А жиынының Б жиынының толықтауыштарының келісуіне тең болады. Екіншіден, яғни А жиыны мен Б жиынының келісуінің толықтаушы, А жиыны және Б жиындарының толықтауыштарының бірігуіне тең болады. Бұл деморган заңы деп аталады. Келесі жиындарға қолданылатын амал бұл симметриялық айырым. Немесе анықтама 5. 5-ші анықтама. А және Б жиындарының симметриялық айырымы деп мынадай жиынды айтамыз. Яғни А жиыны мен Б жиынының бірігуі А жиыны мен Б жиынының қиылысуының екеуінің айырмасына тең. Бұл айырманы симметриялық айырым деп атайды. Екі жиын. Мынау суретте кескенделген Эйлер Венн диаграммасы, яғни штрихталған бөлігі осы А және Б жиындарының симметриялық айырымы. Мына есепті, яғни симметриялық айырымды басқаша былай беруге болады. А және Б жиынының симметриялық айырымы, яғни А, Б жиындарының айырымы, Б және А жиындарының айырымы екеуінің бірігуіне тең. Міне бұны сіздерге өз бетінен орындауға берейін. Келесі сұрақ бұл жиындардың декарт көбейтіндісі, немесе тура көбейтіндісі дейді, тіке көбейтіндісі дейді. X1, X7, XN,
N элементтен тұратын реттелген дизбек болсын. Бұл дизбекті жай жақшамен немесе бұрышты жақшамен белгілеуге болады. Бұл жақшалар, дөңгелек жақша болсын, бұрышты жақша болсын, бұл жерде просто элементтердің жазылу ретін көрсету үшін қолданылады. Бұндай нөмірлердің ретіне қарай орналасқан тізбек ұзындығы, реттелген тізбек немесе ұзындығы N болатын кортеж деп аталады. X элементі, X + XN кортежінің I координатысы деп аталады. Мысалы, А, Б, С жиыны және 1-2 жиындарына ұзындығы 2-ге тең 6 кортеж құрып алады. А, 1, А, 2, Б, 1, Б, 2, С, 1, С, 2. Осындай 6 кортеж құрып алады. Бұл деп отырғанымыз, басқаша айтқанда, осы 2 жиынның А, Б, С деген бұл 3 элементтен тұратын жиын, 1-2 элементтен тұратын жиын. Осы екі жиынның декарттық көбейтіндісі, немесе мұна реттелген жұптар емес, басқаша айтқанда реттелген жұптарға тең болады. Яғни екі жиынның декарттық көбейтіндісі де отырғанымыз, сол жиында жататын элементтердің құралған реттелген жұп. Реттелген жұп. Мысалы, сіздер білесіздер мектеп курсынан, декарттық координат деген білесіздер. X, Y, осьтері, сол X, Y, X, Y, Y жазықтығында берілген нүктелер, ол нүктелердің координаттары дегенді білесіздер сіз мектеп курсынан. Міне осы жұптар, реттелген жұптар, екі жиынның сол декарттық көбейтіндісі немесе тура көбейтіндісі береді. Сонымен бүгінгі дәріс қысқаша аяқталды. Осымен бекіту сұрақтары, осы бекіту сұрақтарына жауап бересіздер. Қандай жиын ішкі жиын деп атайды, қандай жиын тең жиындар деп аталады, жиындармен орындалатын операцияларды, қандай операциялар, және сол бірігу келісу толтыру операциялар негізгі қасиеттерін атау керек, жиындарды өрнектеудің қандай әдістері бар. Бекіту сұрақтары және мына жоғарыда тұрған сілтеме www.lifeworksheets.com бұл неде онлайн тест. Сол тесттің ішінде 10 сұрақ бар осы тақырыпқа байланысты. Сол тестті тестке жауап беріп маған жібересіздер. Назарларыңызға рахмет.